Бейжіңде Мағжан Жұмабаевтың отты жырлары тыңдаушысын тапты. Қытай астанасында ақынның 125 жылдығына арналған шара өтті. Рухани жаңғыру аясында қазақ мәдениетін өзге елдерге кеңінен насихаттау бағытында ұйымдастырылған кеште қытайлық зерттеушілер де өзара пікір бөлісті. Жалынмын мен, жанамын. Мағжан Жұмабаевтың 125 жылдығына арналған шара осылай аталды. Қытай қоғамдық ғылымдар академиясының зерттеушісі Ван Сяуи ақын шығармалары шынымен жалынды. Жастарға жігер беретін айтады. Ол Мағжан өлеңдерін болашақта қытайшаға көбірек аударуды жоспарлап отыр. Совсем недавно я читала стихотворение. Мағжан өлеңдерімен жақында танысып, бірден жақсы көріп қалдым. Бірнеше туындысын қытайшаға тәржімалап шықтым. Өлеңдері отты, мағынасы терең, еркіндікке деген құлшынысы патриотизмге ұтынып тұр. Келешекте де қытайлық жастарға кеңінен таныту үшін оның өлеңдерін аударамын. Ұлттар университетіндегі Қазақстан орталығында тіл ұстартып жүрген қытайлық студенттер Мағжанның отты өлеңдерін оқыды. Зерттеушілер ақынның өмірі мен шығармашылығына тоқталып, мазмұнды баяндама жасады. Менше бұдан бұлай да осы сияқты екі елінің ұлы адамдарын, ұлы ақындары, жазушылары, мәдени қайраткерлердің осындай жақсы істерін үгіттеу, талқылау арқылы екі елдің ынтымағын барыс келесін бұдамда қойуластыруға тырысуымыз керек. Қазақ әдебиетін зерттеуші қытайлық профессор Хуан Чунсян Бейжіңдегі шараны бір ауыз сөзбен қорытындылады. Мен өлмеймін, менікі де өлмейді деп Мағжан айтып кеткендей, ақынның отты жырлары ешқашан сөнбек емес. Нұрбек Бекен, Жансуй, Хабар 24, Қытайдан.